залда көретіндеріңіз, контрафактіге жол жоқ, аяқ киімді таңбалау көлеңкелі сауда мен сапасыз өнімнің жолын кеседі. Жаңа жылға дейін санаулы күн қалды. Қазақстандықтар алдағы мерекені қайда атап өтетінін тілшіміз анықтады. Теңіз жұлдызы Патрик, шаршы шалбар, өрт сөндіргіш Сэм. Әйгілі анимациялық кейіпкерлер қашан қазақша сөйлейді. Алда айтамыз. Қазақстанда өткен тәулікте 460 адамнан коронавирус анықталды. Науқастардың басым бөлігі Нұр-Сұлтан қаласында тіркелді. Елорданың 98 тұрғыннан COVID-19 анықталған. Одан кейін Қарағанды облысында 58 науқас тіркелген. Үштікті тұйықтап тұрған Павлодар өңірінде 48 адамның бойынан қауіпті инфекция анықталды. Осылайша пандемия басталғалы елімізде коронавируспен ауырғандардың жалпы саны 985 мыңнан асты. Денсаулық сақтау министрлігінің соңғы мәліметтеріне сәйкес, қазір 18 мыңнан аса қазақстандық коронавирус инфекциясынан емделуде. Оның ішінде 3 мыңға жуық пациент стационарда ем қабылдап жатыр. 8 432 936 қазақстандық инфекцияға қарсы вакцинаның қос компонентімен иммундалған. Бірқатар Еуропа елдерінде омикрон штамының таралуы мен вирусты жұқтыру дерегінің артуына байланысты мерекелер қарсаңында жаңа шектеулер енгізіліп, карантин күшейтілді. Атап айтқанда, Бельгия билігі осы жексенбіден бастап жәрменкелер, кинотеатрлар мен театрлардың жабылатынын хабарлады. Айта кетейік, үкіметтің бұл шешімі кәсіпкерлер тарапынан даулы реакция тудырды. Сондай-ақ, енді Италия тұрғындары бетперде тағуға мәжбүр, сонымен қатар коронавирусқа қарсы екпе алмаған азаматтарға мейрамханалар мен музейлерге кіруге тыйым салынды. Біз қаңтардың 31-не дейін шектеу шараларын енгізіп отырмыз. Әсіресе мереке күндері ойын-сауық кештерін өткізу өте қауіпті. Осы мақсатта шаралар қолданып отырмыз. Германияда локдаун енгізілуі мүмкін. Елде омикрон штамының таралуына байланысты пандемияның 5-ші толқыны күтілуде. Сонымен қатар, бүгінгі таңда ел тұрғындарының 70% вакцинаның толық компонентін алған. Яғни бұл ел азаматтарының 60 миллионнан астамын құрайды. Сондай-ақ, дәрігерлерді 11 миллионға жуық адам екпе алмағаны да алаңдатады. Мамандар бұл топтағы адамдар арасында инфекция жылдам таралуы мүмкін деп қорқып отыр. Дегенмен, дәрігерлер коронавирусқа қарсы екпенің 2 дозасын алғандарда омикрон штамын жұқтыру мүмкін дейді. Вирусологтардың болжамы бойынша, бірнеше аптадан кейін жаңа штам Германияда кең таралады. Сонымен бірге, пандемияның 5-ші толқын алдыңғыларға қарағанда әлдеқайда ауқымды болады. Індетке шалдыққандар саны күніне 100 мыңға жетуі мүмкін. Сондай-ақ, дәрігерлер азаматтарға 4-ші екпе қажет болуы мүмкін екенін де жоққа шығармайды. Мен дәрігерлерден мереке күндері вакциналау орталықтарын жаппауды және емханаларда екпе салдыруды жалғастыруды сұраймын. Егер 3-ші екпені 60 миллионға жуық азаматқа жасасақ, бұл адамдарды ауруды жұқтырудан сақтай аламыз. Бұған біздің мүмкіндігіміз бар. Бұл сондай-ақ омикрон штамының таралуын бәсеңдетеді және сайып келгенде біз иммундаудан өтпегендерді де қорғаймыз. Грузияда қалың қар жауды, ауа райының қолайсыздығына байланысты елде бірқатар жолдар жабылды. Сонымен қатар мамандар елде қар көшкіні жүру қаупі бар деп ескертіп отыр. Аджарияның таулы аймақтарындағы жолдарда қардың биіктігі 1 метрге дейін жетіп, жақын маңдағы бірнеше ауылдың тұрғындары жарықсыз қалды. Сонымен қатар жауын шашынның салдарынан аудандардың бірінде құрылыс конструкциясы опырылып түскен. Салдарынан бірнеше адам зардап шегіп, бір адам қаза тапты. Траншея құлап, қайғылы жағдай орын алып отыр. Қазірдің өзінде бұл жағдай бойынша қылмыстық іс қозғалды. Қалың жауған қарға байланысты құрылым шыдай алмаған болар, бірақ тергеу бәрін көрсетеді. Бір адамның қаза болғаны әрине өкінішті, тағы 10 адам жарақат алды. Олардың жағдайы тұрақты, оның 7-і Грузия, 3-і Қытай азаматы. Қазақстан біздің ең жақын одақтастарымыздың бірі. Қос мемлекет арасында қарым-қатынас түрлі бағыт бойынша дамып келеді. Бұл туралы Ресей президенті Владимир Путин жыл сайынғы баспасөз конференциясында мәлімдеді. Бұдан бөлек Ресей басшысы екі жақты байланыстың құрылымын өзгертіп, жоғары технологиялық даму бағыты бойынша жұмыс істеу керектігін жеткізді. Бұл цифрландыру, генетика, медицина және ғарыш салалары. Қазақстан
один из самых близких наших союзников. Казахстан ең жақын одақтастарымыздың бірі. Қазақстанмен бірге қарым-қатынас қалыптасты. Олардың негізі Қазақстанның тұңғыш президенті Нұрсұлтан Назарбаев кезінде қалыптасса, қазір жаңа президентте байланыстың осы сапасын қамтамасыз етіп отыр. Онымен өте жақын әрі достық қарым-қатынас орнады. Новым президентом, с которым у меня очень близкие дружеские отношения сложились. Импорттаушылардың 30% Қазақстанда аяқ киімді таңбалау кодына тапсырыс берді. Ұлттық каталогта тауар түрі бойынша 190 мыңға жуық карточка енгізілген. Айта кетейік, Қазақстанда міндетті цифрлық таңбалау 2 ай бұрын іске асырыла бастады. Бұл ретте нарықшылар жаңашылдықты белсенді түрде енгізуде. Ал сарапшылар бұл жағдай бағаға еш әсері болмайтынына сенімді. Код маркировки – это такая буквенная цифровая последовательность, которая будет представлена всем в виде. Таңбалау коды дегеніміз, бұл әріппен сандық ретте ұсынылатын екі өлшемді код түрінде, дата матрикс түрінде, QR-кодқа ұқсас желімдеу. Жалпы таңбалау коды оңай жолмен немесе оны ауыстыру мүлде мүмкін емес. Себебі таңбалау кодын жасау кезінде криптографиялық қорғау стандарттары қолданылады. При формировании кода маркировки используются криптографические стандарты защиты. Бірінші кезекте бұл жағдайда сатып алушы пайдаға келеді. Енді аяқ киім дүкендерінің клиенттері сатып алынатын өнімнің сапасына сенімді бола алады. Таңбалау өндіруші туралы, оның шыққан жері, сериялық номері, тіпті қандай да бір бұзушылықтан қорғау туралы ақпараттан тұрады. Сарапшылардың бағалауынша, қазақстандық аяқ киімдердің жартысына жуығы контрафакт. Айта кетейік, сатушыларға таңбаланбаған аяқ киімдерді келер жылдың 1 сәуіріне дейін сатуға мүмкіндік берілді. Бүгін Кеңес одағының батыры, әскери қолбасшы, стратег, қаламгер Бауыржан Момышұлының туғанына 111 жыл. Даңқты қолбасшы 1910 жылы 24 желтоқсанда Жамбыл облысының Жуалы ауданында дүниеге келді. Батырдың есімі өз елінде ғана емес, дүние жүзінде ерекше құрметпен аталады. Қолбасшы туралы туындылар қатары жуырда Түркістанның от баласы Бауыржан Момышұлы атты түрік тіліндегі кітаппен толықты. Авторы Анадолы еліне белгілі қаламгер Ашур Оздемир. Биографиялық туынды 3 бөлімнен тұрады. Бауыржан Момышұлының отбасы, балалық шағы мен жастығы, әскердегі және одан кейінгі өмірі, адами қасиеттері туралы кең мәліметтер қамтылған. Сондай-ақ ой-пікірлері, қазақ әдебиеті туралы көзқарастары мен әдеби аудармалары кірген. Айта кетейік, кітап таныстырылымы Қазақстанның Түркиядағы елшілігінің ұйымдастырылуымен Анкара қаласында өтті. Магистрлік қорғаған кезде мен ұстазым Мекемтас Мырза Ахметұлы ұсынған тақырып. Сол ұсынғаннан кейін мен қабылдадым. 2 жылдай уақыт кетті жазылып біткеніне. Одан кейін кітап қылып шығарған мас бұрын тағы 1 жылдай жұмыс істедім. Жан жақты мен зерттедім. Қызық әрі отты адам. Мінезі сондай. Бір қалыпты айтқаннан қайтпайтын қайсар адам болғасын. Түрік оқырманның көңілінен шыққан деп ойлаймын. Теңіз жұлдызы Патрик Шарша Шалбар өрт сөндіргіш Сэм. Көп ұзамай әйгілі анимациялық кейіпкерлер қазақша сөйлейді. Чиджи және Никелодеон арналары келесі жылы 675 сағат қазақ тілінде трансляция жасайды. Алғашқы эфир қаңтар айына жоспарланып отыр. Бұл екі телеарнадың 675 сағат аудармасына мемлекеттік бюджеттен 570 миллион теңге қаражат бөлінді. Әсіресе осы Никелодеон компаниясы, өйткені олар осы алған біздің жоспарымыздан тыс тағы да 200 сағат былай айтқан кезде қосып отыр өздерінің атынан. Үлкен қалада тұрамыз, үлкен фамилия, өтеді мұнда көңілді әрбір дия. Олар сіз өтеді қызықсыз өмір, күлкі таған, мұнша амон. Мультфильмдерді дубляждау Қазақфильмде жүргізілуде. Дубляж актерлері арнайы кастинг арқылы шетелдік компаниялардың сараптауынан өткен. Дубляждан кейін шетелдіктер өз туындыларының әр сериясын біздің тілге бейімдеп қайта өңдейді. Қазақ тіліне аударуда әлемге танымал жас ұрпақтың қызығушылығын оятқан мультфильмдерге басымдық берілді. Әрбір материал жіті тексеруден өтіп, аударманың сапасына баса назар аударылды, дейді мамандар. Чупи и Дуду, Чупи в школе деген Робокар Поли, Пожарный Сэм, Строитель Боб, Рыцарь Майк, Октонавцы деген Супермонстры, Стэнли и Оливия, Тима и Тома, Сказки Люпина, және Лиза и Тёма деген. Омбір мультфильмді қазір дубляждап жатырмыз. Тиджи бойынша осы күнде 80% жұмысы атқарылған.
сериалды толығымен дубляждалған жібергенбіз. Спанч Боб сериалының 265 сериясымыз дубляждап жатырмыз. Қазіргі күнде 70-80% жұмысы дайын. Айта кетейік, Никелодеон арнасы 70 елде 22 тілде, ал Тиджи 20 мемлекетте 14 тілде хабар таратады. Екімі 22-ші жылы бұқаралық спортқа республикадан 20,1 миллиард тенге қаражат бөлінет. Аталған соммаға 180 мыңға жуық баланы спортқа баулу көзделіп отыр. Бұл туралы мәдениет және спорт министрлігі хабарлады. Айта кетейік, мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев 2020-2025 жылдарға арналған жолдауында облыс пен аудан орталықтарында балалар үшін тегін спорттық секциялар ашылып, бұқаралық спортты дамыту қажеттігін айтқан болатын. Биыл жергілікті атқару органдар мемлекеттік спорттық тапсырысты іске асыруға жалпы сомасы 7,1 миллиард тенге қаражат бөлді. Қарастырылған қаражат аясында жылдың соңына дейін 14 пен 17 жас аралығындағы 79782 бала мен жасөспірімді қамту көзделген болатын. Алайда қазіргі көрсеткіш одан 2 есе көп. Бүгінде елімізде тегін спорттық секцияларына 146425 балалар мен жасөспірімдер барып жүр. Қазақстанда эко-хабтарды дамыту ісі қолға алынбақ. Келер жылдан табиғат сақшылардың басын біріктіретін алаңдар еліміздің ұлттық саябақтарында орналасқан визит орталықтардың аумағынан ашыла бастайды. Барлығы 14 эко-хабты құру жоспарланған деп мәлімдеді Елімай экологиялық туризм қауымдастығының басшысы Самал Ибраева. Оның айтуынша, орталықтар жұмысына эко-саяхатты қоршаған ортаға зиян келтірместен дұрыс бағытта дамыту мақсатында эко-белсенділер, ғалымдар, мемлекет пен бизнес өкілдері жұмылдырылады. Айта кетейік, соңғы 2 жылдың ішінде ұлттық саябақтарға 1,5 миллионға жуық адам келген. Сарапшылар бұл шек емес, туристер ағынын арттырудың әлеуеті әлі де зор екенін айтады. Ол үшін салалық қауымдастық бірқатар тың бастамалар ұсынып отыр. Бұл ретте экологиялық туризм туралы жеке заң жобасын әзірлеу, туристік нысандарды салудың бірыңғай жасыл стандарттарын құру және кәсіпкерлікті дамыту көзделген. Мы должны сейчас в первую очередь провести. Біз қазір бірінші кезекте заңнамалық жұмысты бірізге салып алуымыз қажет, себебі әрбір ұлттық саябақта экотуризмді дамытуға қажетті қарапайым инфрақұрылымдық желі болуы керек. Бұл бағытта бизнеске арқа сүйейміз. Балалармен жұмыс істеуді жоспарлап отырмыз. Ол жағында барынша ескеру керек. Бізде еріктілер қызметі құрылған, олармен бірге жаңа туристік бағыттар, іс-шаралар ұйымдастыратын боламыз. Әрбір ұлттық паркте бірыңғай бизнес үрдісті құруымыз керек. Кәсіпкерлермен жұмыс істеу барысында халықаралық тәжірибеде бар жасыл стандарттарға жауап беретін бірыңғай жүйе болуы тиіс. Осы бағытта жылжуды көздеп отырмыз. Есть уже в международном опыте, и мы должны согласно ним двигаться. Жаңа жыл жақындап қалды. Отандастарымыз мерекеге қызу дайындық үстінде. Қазақстандықтар 4 күндік демалысты қайда өткізеді? Қазақстан туроператорлар қауымдастығының президенті Инна Рейдің айтуынша, коронавирустың жаңа түрі өршіген қиын-қыстау кезеңде тәуекелге бел буғандар баршылық. Туристік жолдаманың дені Біріккен Араб Әмірліктері, Шри-Ланка, Гоа, Таиланд елдеріне алынған. Әуе компаниялары мен меймандарды қабылдайтын мемлекеттер қауіпсіздік шараларын күшейтіп жатыр. Дегенмен мамандар ахуал бойынша біржақты болжам жасауға асықпайды. Жаңа жылға дейін уақыт бар, біз қазір нақты болжам жасай алмаймыз. Бірақ туристеріміздің мереке күндері жылы жақта демалуына мүмкіндік болады деп ойлаймын. Біріккен Араб Әмірліктері рейс санын арттырып жатыр. Ең бастысы, азаматтарымыз сенімді компаниялармен жұмыс істеуі керек. Туркод алу да маңызды. Одан кейін өмірін сақтандыруды ұмытпағаны да жөн. Сонымен қатар Қазақстанда ішкі туризм жақсы дамып келеді. Қаңтар-қыркүйек аралығында ел ішінде 4 миллион адам саяхаттаған, бұл былтырғымен салыстырғанда 65%-ке көп. Туристер арасында әсіресе Алматы тау кластерінің рейтингі жоғары. Мұнда өткен жылы 870 мыңға жуық адам демалған. Танымалдығы бойынша екінші орында 2020 жылы 300 мыңға жуық қазақстандық демалған Алакөл жағалауы тұр. Ал теңіз курорттары мен термалды су көздері бар Маңғыстау өңірі тізімді тұйықтап тұр. Ең танымал 5 демалыс орны қатарына Шучье-Бурабай курорттық аймағы мен Шығыс Қазақстан өңірі кірген.